Сәлем, сәлем достар. Сіздермен бірге мен Қуаныш. Достар, менің видеоларым қазір көп шықпай кетті. Мен осындай орман, басқа мерларым бәрі жоқ. Бүгін достар не істейміз деп жатсаңдар, мен неге мына крышаға шықтым? Сұрақ. Әрине достар, ана үйге қарай мен көпір жасаймын. Қалай десеңіздер, оп оңай. Мына көпір құсап, мына үйге дейін жасаймыз. Достар, лайктан басып, подписаться басып, тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліңіздер. Достар, сонда менің осы орман меріндағы көптеген нелер шығып отырады. Көп видеолар. Сондықтан лайкты аямай басып, подписаться мен колокольчикті басыңыздар. Бүгін біз көпір жасаймыз. Қызықты болады деген ойдамын достар. Кеттік, бастайық. Ата бұрным бір құдаласып кетсін. Ауырып тұрған еді. Вот. Достар, ана қараңыздар. Золотой броня киген скелет. Достар, қараңыздар, ананы баланы не деп қалдым? Херабрин. Жай скелет екен ғой. Оп, оп. Тезірек соғысайық. Оп, оп. Оп, оп. Оп, оп. Міне. Мына арқасынан екі блок қазып, өйстіп, өйстіп. Өйстіп, өйстіп, өйстіп. Достар, мінекей біздің көпір дайын деуге де болады. Аздап дайын емес, бірақ та дайын деуге де болады, дайынды. Жақтағы былайынан, опа, оп. Оп. Бұл дайын болды. Енді аздап қою ғана қалды. Оп, оп, оп. Ой, оп. Оп, оп, оп. Неге мен қарным аша береді? Өте золотой яблоко жеп алайықшы. Міне енді тамақ қарным көп ашпайтын болды. Міне керемет болып жатыр біздің көпіріміз қазір. Ой, пиу. Ой, жан кетіп қалды, ол түк те етпейді. Тоқта. Міне. Бұл дайынбыз ба? Тоқта. Мынау не үшін тұр? Түсінбедім. Түсінбедім, түсінбедім, түсінбедім. Аха, иә, иә, дұрыс, дұрыс емес тұр екен ғой. Мынау байқамай қойып жібергенмін ау. Міне, міне, міне. Тағы да мына жаққа қойып жіберейік. Оп, оп, оп. Ау. Уф, мә, достар, жаман болып қалған, иә. Достар, менің үйімде көптеген иттер бар. Сол иттерімді мен жаттықтырамын, мықты болсын деймін. Сондықтан оны қалай істейді десеңіздер, креативтен мен анандай иттің жұмыртқасын алып аламын, және де монстрлардың кейбір кезде жұмыртқаларын алып аламын да, соларды иттеріме табатқызамын. Сөйтіп олар мені қорғайды да солай. Сөйтіп оларды шыққан тамақтарын мысалға соған беремін. Свинья зомби мен кәдімгі зомбидағы ше, глина плотты соларға беріп, қарнын тойдырып, иттерімді солай да көбейте аламын. Достар, күте тұрыңыздар, қазір таң болғанда келемін. Мінекей достар, таң болды бізде. Сондықтан қазір тезірек бітіріп тастауымыз керек. Давайте, таң болып жатқанда. Оп, оп. Тезірек, оп. Оп, оп. Оп, оп. Оп, оп, оп. Мінекей, керемет болып жатыр. Давайте, давайте. Лайктарыңызды аямай басыңыздар. Басып отыра беріңіздер. Опа, оп, оп. Керемет болып жатыр. Оп, оп. Кешіріңіздер, болса байқамай басым кетті. Бұл, достар, как раз уайымдамай қоюға болады. Енді біз кейбір кезде бұл көрші ағаштар деп аталады. Егер де қызық ат болса, комментарийға жазып кетіңіздер. Мен сіздердің комментарийлеріңізді оқимын. Ал кеттік тағы да. Ой, ой, дың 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 дың. Кеттік. Онда тезірек барып, мынандай не істеп алайық. А, не, ұмытып қалғанмын ғой. Міне осындай не. Забор, забор да, то есть. Осындай забор жасап алайық. Міне, керемет, 18. Жетеді қазір, достар, егер де қызық болып жатса. Қазір, достар, давайте қазір иттерімізді жаттықтырамыз. Бағана мен сіздерге айта кеткендей, яйцо сондайлардан, оларды жаттықтырамын. Сол жерде олар мықты болады, солай да. Бірақ ол мықты болмайды, жай ғана күшік ит болып қала береді ғой, бірақ білемін де. Міне, болды, нормальный көрші деревоға келдік. Қандай керемет, қараңыздар. Ана жақта арбуздар бар екен, ана жақта да арбуздар. Керемет, ана жақта асқабақтар, өнім жасауға. Достар, айтпақшы, мен сіздерге бір затымды айта кетпеппін. Ал тезірек барып үйге кіріп кетейік. Давайте. Опа, оп. Вот қазір. Достар, қараңыздар, мына редстоун деген, сіздерге түсіндірейін. Редстоун деген ресурстар тұратын жер. Ал кирка деген андай не бар да? Меч, кирка, андай оружие бар да, то есть. Ал мына ағаштан жасалған заттарды мен осы жерге сақтап отырамын. Міне, керемет. Ал мына печенье деген тамақ тұратын жер. Білетін шығарсыздар. Ал бұл не? Бұл тастан салған заттар бөлек. Ал мынау мусор салатын жер. Мусорларды осыған саламын. Ал тоже мына жақта керекті заттар тұратын жер болып табылады. Достар, қарап отырғаныңыздай, мен мыналарды 32 қылайын. 32-ден нешен алтау алайын бәрінен. Алтау алған дұрыс болар деп ойлаймын. Бірінші ең қиыны ведьмудан бастаймын. Ойбай, достар, бастамай тұрып ұмытып кетіппін ғой. Иттерімді тұрғызайық. Өте көп итпен де, короче. Тезірек, тезірек. Е, осы бар, шайқаса берсін. Ә, жо, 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 жо. Бізге бәрі керек. Бірден талап өлтіреді. Сондықтан бізге нормальный болады деген ойдамын. Давайте. Ал иттердің дайынсыңдар ма? Пысымылда. Кеттік ал. Атака! Атака титанов! Деп прикол ұстап тұрсың да. Атака пиратов. Кеттік. Ой! Оля, оли, оли. О, бірден өлтірді, бірден. А, қаш. Атакаға барсың. Е, сен неғып отырсың, а? Сен неғып отырсың? Барсай тезірек. Уф, достар, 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 көрген шығарсыздар. Жаман андай атака пиратов. Ё-ма. Ой, әлі өлтірмедім ме? Соны талап өлтіре алмай. Ой, сендерді. Мына жаттықтыру керек болып жатыр, да. Давайте максимальный скорость 3-ті қолданамыз. Опа, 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 бәріне атака, атака жасап шығыңдар. А мен барлығын золотой яблоконы жеп отырайын қылып. Ой, блин, блин, қаштық, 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 қаштық. Золотое яблоко, золотое яблоко. Же, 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 бо, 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 анан, ана, аты. Давайте, уф, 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 уф. Аман қалдым, аман, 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 аман. Уф, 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 хош, епон. Достар, көрген шығарсыздар. Үй, жаман атака болды. Мә, ана иттерім қараңдар, иттерім өлейін деп жатыр. А, өлейін деп жатыр. Бері қашып қояйық. Прикол ұстап тұрғансың да. Короче, достар, бірақ ведьму, бірақ ведьму. Атака, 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 атака! Уи, уи, давайте, давайте, давайте! Бірден тауып өлтірді, молодец! О, порох, порохтан динамит жасауға болады. О, что-то туп кетті. Давай, мынаны салайық, мыналарды салайық, мыналарды салайық, мынаны. Ей, бұны редстоун бұл жақта тұрмайды, алып кетеміз. Так, пішінде сол жерде тұрады, қалғандары ана жақта тұрады. Достар, осылай бөліп қойған жақсырақ, оңайырақ болады, бірден табасың. Андай араласып тұрғанша, осылай тұрған маған ұнайды. Келесі қиын ол скелет, скелет. Бір біреуден бастайықшы. Жынға келеді осы скелеттер, жаман. Достар, тамам ауырып жатыр, кешіріңіздер. Мә, ой, ана бәрін салып тастапты. Қайда кетті? Мә, жоқ болды ма тағы? Тұршы. О, шешіп, нормально. Давай екейік. О, тағы нормально. Міне, нормальный, нормальный, нормальный. Достар, керемет видео болса, осымен видеомызды аяқтаймыз. Достар, ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, подписаться басып қойыңыздар, тіркеліп дегендей. Ал, достар, ой, блин, кім атты? Скелет әлі өлтірмегенсіздер ма? Достар, сау болыңыздар!